бразилияда өтіп жатқан әлем чемпионатында уругвай құрамасы англияны шаң қаптырып кетті д тобындағы ойын екі де бір мен уругвай пайдасына шешілді бұл командаға жеңісті луис альберто суарестің голы әкелді ол 39 -шы, 85 сексен минуттарда қарсыластардың торына доп тоғытты Алла ағылшындар жауап ретінде тек 75 бесінші минутта бір голмен шектелді осылайша уругвай үш ұпай жинап италия мен коста рикаға жетті ал англия екінші рет жеңілістің дәмін татып ұпайсыз қалды олар топтағы соңғы матчын енді 24 төртінші من برنامه کوستاری کامرا